Армысыздар, қадірмен дағайын, Алау телернасында көкейтесті сұхбат хабары және сіздермен біргенмен Мұқтабіл Тажмұханова. Биыл еліміздің тәуелсіздік алғанына тура 30 жыл. 30 жылдың ішінде мемлекетіміз талай белестерді бағындырды. Түрлі салаларда жетістіктің жемісін қазір тұрғындар, халайық көріп жатыр. Дегенмен де бұл тәуелсіздік бізге оңай келген жоқ. Әсіресе сонау 90 жылдары әр сала қалыптасып, тәуелсіздік алғаннан кейін жеке-жеке құрылым болып шығып, сол бір белгілі бір саланы, мәдениет саласы болсын, білім саласы болсын, спорт саласы болсын, әр саланы аяғынан тік тұрғызуға, нық тұрғызуға тура келді. Сондай салалардың Қостанай облысында мәдениет саласының 90 жылдары, тәуелсіздік алған жылдары қалыптасуына, оның ары қарайғы дамуына зор үлес қосқан тұлға ол әрине Рима Ғабдолқызы Ғайсенова. Ондаған жылдардан бері Қостанай облыстық мәдениет басқармасын басқарды, одан кейін түрлі қоғамдық жұмыстар атқарды, мемлекеттік қызметшілермен ондаған жылдар бойы жұмыс жасады. Демек, еліміздің қалыптасу тарихын осы тұлғадан артық адам артық білмейді деген ниеттеміз. Және бүгінгі әрине студияға шақырған қонағымыз осы Қостанай қаласының құрметті азаматы, іскер әйелдер қауымдастығының мүшесі және құрметті зейнет демалысындағы Рима Ғайсенова ханым. Рима Ғабдолқызы, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Әрине, 30 жылдық биылғы тәуелсіздік ол сіздің мерекеңіз ең алдымен. Себебі сіздей тұлғалар сол бір 90 жылдары, 91 жылы тәуелсіздік алғанда басы қасында, халықтың басы қасында жүріп, әр салада тер төгіп, сол бір халықты аяққа тұрғызуға, сол бір қиын жылдардағы бірге бөлісуге сіздер қол ұшын бердіңіздер. Сол бір кезді еске алайықшы, тарихқа көз жүгіртсек. Енді рахмет шақырғаныңызға. Сол 90-шы жылда кім болмасын, қандай салада істемеген болмасын, азаматтар мен азаматшалар, оларды мен өзім ойлаймын, осы біздің тәуелсіздің ірге тасын қалаған біреулер. Кім болсын, қандай салада істемесін, қандай жұмыста болмасын. Сондықтан енді 30 жыл, біраз жыл ғой, бір жағынан зымырап өтіп кеткен 30 жыл. Өзің айтып отырсың, енді біз совет уақытында кім болдық, не болдық, қалай болдық Қазақстанымыз. Оған бір өзімнің ойымды айтып кетейін, неге десеңіз, оның бәріне баршамызға мәлім. Біз бір топтың арасында болдық. Бір 10-15 сіңілердің біреуі болдық. Біреуі болғанда бірінші, екінші, үшінші емес, бір білмеймін енді, 9-шы ма, 11-ші ма, сондай бізге сондай көз қараумен қарады. Ал енді 30 жыл, бүгін 30-шы жылғы биыл тәуелсіздігімізді алдық. Немен алдық? Қалай алдық? Біздің армандағанымыз қалай келді? Армандап жүрген тәуелсіздігімізді қалай келіп қалғанын, қалай бізге қолымызға түскенін біз білмей қалдық. Опыр-топыр болып, өзі дайындықта жоқ сияқты болды, өзі сол кезде жұмыс істедік қой, енді баршамыз. Мен ғана емес, менің әріптестерім де, бәріміз де сол басшыларымызда сонда жағдайда болды. Ал енді бүгінгі күні сол уақытты есімізге түсіріп отсақ, мен өзім ойлайым, айтылған нәрселерді айтам қазір. Неге десеңіз, бұл осы жағдайларды айтпай, мен ойлайым, тәуелсіздік болмас еді. Бірінші, біз 15 сіңілердің арасында олардың бәрі тәуелсіздік алды. Біз бір ерекше боп шықтық. Ерекше мемлекет, Қазақстан ерекше болды. Жалғыз мемлекет қолындағы ұстап отқан ядролық жағдайдан өзі елбасымыз біздің Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қол тартты, жапты полигонды. Бүкіл әлем таңғалды. Неге десеңіз, ондай жағдайлар қолында болып отсын, ядырлық сен күшті мемлекетсің, сен күшті президентсің. Ал Қазақстанның президенті, Қазақстанның өзі ішкім қорқытпай, ішкімді тыңдамай, ішкімге ренжімей, өзден өзі полигонды жапты. Ол бір керемет өмірде болмаған нәрсе. Ол тек қана біздің Қазақстанымыз сол бірінші ерекшелігі деп ойлаймын.
қазірға да қарап отсаң, осында ядролықтан жаппақ тұғыр, қолдарымызға ұстаймыз, сатып аламыз, ашамыз деп жүрген мемлекеттер, мемлекеттің басшылары көп кереметті. Соған тәубе деп айтуымыз керек. Сосын тағы да айта кетерім, біздің мемлекетіміз, мемлекеттік шекара бекітілді біздің мемлекетімізге. Былай қарап отсаң, сол кезге көңілімізді бөліп өтсең, өте жақсы істелген, ол болашақты ойлап істеген нәрсе. Болашақты ойлап істеген нәрсе. Өзің білесің ғой, қазір не болып отыр. Анау жақында орыс мемлекетінің енді туған сіңдісі Украина не болып отыр. Бірінен бір алып қашып, бірінен бір жұлып алып сөйтіп жатыр. Киргизиялар басқаларлар не болып жатыр? Жер үшін кереметтей дау болып жатқан жоқ па? Менің өзім ойлаймын, не айтпасақ та, қалай айтпасақ та, бүгінгі күні қалай қарамасақ та бірімізге, біріміз елімізге де өзіміздің басшыларымызға кереметтей дұрыс жұмыс істелген. Қазір біздің шекарамызға ешкім қол созбайды. Жерде болсын, көкте болсын, ағашта болсын, судың астында болсын, тауда болсын, біздің Қазақстанымыз Қазақстан болып тұр. Соларды енді айтқан вақытымыз болды. Бүгінгі күні 30 жылдықта айтпауға болмайды. Айтып отыру керек, жыл сайын айтып отырып, көзді ашып отыру керек. Мынау жас өспірім жігіттерге, қыздарға, бүгін 30-ға келген азаматтар мен азаматшалар біздің басшыларымыз болып отыр. Солардың есінде қалдырып, түртіп айтып отырмыз керек. Айналайындар-ау, сіздер сол жылда туып атқанда, біздің сондай-сондай жағдайларымыз шешіліп атты. Бәрі дүреде түсті деп, сондай жағдайларды айтып отырмыз керек. Біздің еліміз өзің білесің көп ұлтты ел. Қазақстанымыздағы сияқты көп ұлттық жоқ. Бұл жанымыздағы Киргизия болсын, жанымыздағы Өзбекстан болсын, Таджикстан болсын, енді Россия өзінің өзі оған айтпай-ақ қояқ, ал біздің Қазақстанымыз көп ұлттық мемлекет, 130 ұлттық отырмыз содан көбірек. Сондықтан сондай вақытта, мынандай үміттімізге жеткен жетпеген сияқты болып, Қазақстанымыз тәуелсіздік алды отырғанда, не болады, қалай болады, анда бірдеме басталып атыр, мында бірдеме басталып атыр, 10-15 жыл өткесін, мынандай революциялар болып кетті, цветная революция, көктем жерде қызыл деймей, жасыл деймей. А бізде енді сондай мемлекетімізді не істеуіміз керек? Алла Тағаладан кешірім сұрап, Алла Тағала шүкірлігімізді айтып, біз ойланып, бейбітшілікті ойлауымыз керек. Соның сол оймен мен өзім ойлаймын, тек қана біздің тағы, тек қана ерекше біздің Қазақстанымызда халықаралық ансамблея құрылды. Ол не үшін құрылды? Ол біздің мына тыныштығымыз үшін, біздің елімізде бейбітшілік болу үшін, біздің еліміз достық болу үшін, достықты қазір біреулер де қойыңдар дейді, жоқ, достық болу керек. Мемлекетіміз болғасын, бірімізге біріміз жақсы көзімізбен қарауымыз керек. Бірімізді біріміз ұлтқа қарамай, бірімізді біріміз көтеріп, бірімізден үйреніп, біріміз сондай болу керек. Бізден біз неміс үйренсін, немістен орыс үйренсін, орыстан сол Украина үйренсін. Әйтеуір біздің халқымыз Қазақстанның халқы емес пе? Бірімізден біріміз үйреніп отырайық, бірімізді біріміз қолдап отырайық. Сонда біз мемлекет боламыз, сонда біз бір ұлт боламыз, қазақстанцы деген ұлт боламыз. Оның арасында қазақты ешкім жамандап отқан жоқ, ой ауыздар бармайды. Қазақ тілін үйреніп отқан жоқ па бәрі? Соған қарағанда мен өзім ойлаймын, ассамблея туралы біреу айтады, жабу керек, біреу айтады, ашу керек, біреу қалдыру керек дейді. Мені бүгін өзің шақырып отқасын, өзімнің ойымды айтып отырмын. Ол өте жақсы ассамблеяның болғаны. Неге десеңіз, ол таныстыққа, ол білімге, біз не білдік Польша туралы?
Совет вақтында біздің Қазақстанымызда бірдеме болды ма, бірдеме ашылды ма? Енді оны совет вақтының жамында олда болмайды, ол дұрыс емес. Ол тарих біздің өткен кезіміз. Мен сияқты азаматтардың оқуын бітіріп, жоғарғы білімін алып, жұмысын істеп жүрген вақтымыз, тарихымыз, онда жамандауға болмайды, ол дұрыс емес. Кейбір жағдайлар болды. Мне, мысалы, біздің Қазақстанымызда қандай мемлекетіміз бай, не жоқ. Әлгі Менделеевтің таблицасының бәрі бар деп айтады ғой, шында сонда, үштемен шында құрам болған жоқ, не фабрикалар, не заводтар болған жоқ. Сондықта біздің Қостанай облысына қарасақ, сол мына автомобиліне біздің заводымыз ашылып отқанына мен өте қуаныштым. Неге десең, бірінші жұмыс орын. Екінші, өзіміздің енді экономикамыз көтеріледі. Енді айта берсең, елге танымалы болып отырмыз, басқа елдермен жұмыс істеп отырмыз. Сондықтан ол инвестициялар келгені жаман емес. Совет уақытын тағы да айтпай болмайды. Бізді онда кім таныды, кім білді? Қазақстанымызды. Қазақстан деген, қазақтар деген ол бар деп ойлағанда жоқ. Оны бірнеше рет басқа жаққа барып жүргенде басымыздан өтті ғой. Мен бір ретте айтқам, енді тағы да айтып кетейін. 86 жылы мен мына Вильнюсқа бардым, Литва. Латвия. Вильнюсқа мәдениет бір форумдары болды. Сонда келіп тіркелесің ғой. Өзіңе шақыру жіберді, Қазақстаннан мен жалғыз болдым. Енді онда да текстильщик деген мәдениет сарайының директоры болып істеп жүретін де басшы, соған шақырғасын бардым. Сосын тіркеліп отырмыз. Бір созақтың ұлтының жүзі, көйде байдық көзі деді, мен айтым Қазақстан дедім, біз ма Қазақстан үшті дейді, Қазақстан үшті дейді. Мен айтым, как Қазақстан үшті? Қазақстан әді Ташкент. Мен прямо өзім енді кішкене эмоциональный адаммын. Не айтарымды білмей қалдым да қарап тұрмын. Сосын айтам, как это, вы шақырып отсыңдар, енді Қазақстаннан кім екенін, не екенін білмейсіз бе деп, солармен енді сөзге кірісіп атырмын. Сосын айтам, Қазақстан это медеу деп, мә, медеу деп тоқтап қалды. Сонда өздері біздің арамыздың неміз, сіңліміз болып отырып, бізді білуге тиісті, а олар Қазақстан кім деп сұрап отыр, ол не нәрсе деп, Қазақстан не нәрсе деп сұрап отыр. Бүгінгі күні Қазақстан, Қазақстанды білмейтін жер жоқ, Қазақстанды білмейтін халық жоқ, Қазақстанды білмейтін ел жоқ. Сондықтан мен өзім ойлаймын, бүгінгі күні біздің Қазақстанымыз соншама көтерілді, тереземіз Қазақстанның терезесі Европа мемлекеттерімен, терезелерімен тең болып отыр деп ойлаймын. Онда айтпауға болмайды. Енді бірінші ретте таныстырып өткен істерін бәрі басшыларға қарайды ғой. Тағы да айта кетем, елбасымыздың жұмыстары кереметтей қосқан өзінің жүрегінде, жүрегінің енді Қазақстаны ғой, біз бәріміз бірге болдық қой, білеміз қой қандай болғандарын. Бірінші жылдары, 10 жыл, 15 жылдарда енді бірге жұмыс істедік қой, бірге емес, енді жалпы бәріміз бір елде жұмыс істегесін, бірге деп айтуға болады.
Сондықтан, қазір қайда бармайсың, Қазақстан, Қазақстан, Назарбаев, деп сөйтіп сөйлейтін болады. Өзің бір түрлі марқайып, мақтанып жүресің сол шетелге барғанда. Ал енді бұлай қарағанда біздің Қостанай облысына қарайық енді Қостанай облысында. Онда сөгіз өзің айтып кеттің, мен мәдениеттің басқармасының басшысы болдым. Енді кемшілікті, қиыншылықты айттық қой біраз. Кітапханалар жабылып атты, театрлар жабылып, несі болмай жатты, ыстық су деген ол жоқ, жылу деген жоқ. Театрлар түгіл, мынау бәлістерде жабылып жатырды ғой емханаларды. Барлып жүріп, кісілермен сөйлесіп, өзіміздің бір группалар борды, оны кім Қаданбаев ағамыздың дақты өтіп, қиылы дақты болды ғой, жаңа ғана басталып күн. Соғысы бізді елге жіберетін елдерге, ана ауданға барыңдар, мынау ауданға барыңдар деп. Сонда сөйлескенде, мен таңғалатыным, сөйлесеміз енді, мына мәдениет саласына барып сөйлескенде, бастарын көтері баса біліні көп сөйлемей ғой, баста келіп отқасын енді қалай сөйлейді енді, да? Мына неге барғанда, білім жағына мұғалімдермен сөйлескенде, енді өте қиын жағдай болды. Олар кереметті ренжістерін айтатын болды. Ал дәрігерлерге барғанда сұп-суық кабинетте отырады бір жерде, халат, ақ халаттарын киіп алады, ана несін үстінде тыңдап, бәрін түсініп, түк айтпай, жақсы деп бір-екі сұрақ қойып, сондай болды. Мен содан бері сондай керемет дәрігерлерді өте сыйлаймын. Мұғалімдерді де сыйлаймын. Мұғалімен біліммен медицина бірге жүру керек қой. Ол енді шын айтқанда біздің өміріміз ғой. Біреу духовный өмір болса, біреуі физический ғой. Сондықтан мен өзім айтайын, мәдениетке жетем ғой, мәдениетті басып айтып кетсеңіз шыға алмай қалам деп отырмын. Мен айтқым келгелі, сол кезде істеген кісілер, мұғалімдер болсын, врачтар болсын, докторлер болсын, басқа салада істеген мәдениет өзі түрі болсын, бәрі бір оймен, бір өмірмен жүрген сияқты болдық. Бізде бір түрлі жігерлі бұландай осыны алып қалуымыз керек, осыны жапқызбамыз керек, фактарды жаппа деп медицинаның бастығы шырылдайды, кітаптар қаналарды жапқызбаймын деп мен шырылдайым, спортта жүгіріп жүрет, марқым кім Қадырбек Бұзауғалиұлы. Енді сол вақыттарда қиын вақыттар болса да өте бір жақсы жағдайлар шешіліп тұрды. Міне, мысалы, мен айтқым келгені, медицинадан үлкен мінекі біздегі мәлесі ашылды емхана. Ол емханадай, осындай біздің емханадай, мына не көші, Амангелді көшесінде тұр ғой, облыстық емханасы. Онда емхана жоқ. Бүгінгі күні сол емханада шақырып, жағдайымыз ерекше. Совет вақытымен бүгінгі вақытты салыстырып отырсақ, бүгінгі вақытта, мысалы, біздің медицинаға, біздің Қостанайға да, жалпы Қазақстанда өзі бір бөлік Қостанайға да шақырып, басқа елден үлкен жақсы дәрігерлерді, білімді дәрігерлерді шақырып, осыны операция жасатып, олардан үйреніп, оларға барып біздің дәрігерлер. Ондай совет уақытында болды ма? Болған жоқ. Оны тағы да біздің тәуелсіздіктің жеткені. Енді мен айта кетейік, білім жағдайларын, қандай конкурстарда біздің балалар, қыздар қарып жүр. Қандай жақсы барса да, Турция түгір, Европаларға барса да біздің балалар енді физикадан болсын, химиядан болсын, басқа пәндерден болсын, жемісті болып келіп отыр ғой. Қандай тамаша оқуларын біліміндер. Қазақ жалпы оқымысты адам ғой. Оны сон тағда енді совет уақытында кім қазақты қайда жіберіп отырды? Ондай болған жоқ.
тағы да айтып отырмын ғой, 15 сіңілердің біреуі болып жүретініміз де, а қазір Қазақстанның балалары, жігіттері, қыздары, оқушылары Назарбаев мектебі ашылып атыр. Онда қандай-қандай қызықты қарап отсаң, көп кішкентай 7-ші, 8-ші, 9-ші кластар балалар мынандай жағдаймен наукаға, білімге көтеріліп сөйтіп жатыр. Оны ойлағанда жоқ біз ғой, армандағанда жоқ біз ғой. Ал енді ақырындап мәдениетке келейік, өнерге келейік. Енді біздің Қостанайда қарасақ, Ибрай Алтынсаринның мемориалдық музейі ашылды. Бірінші этажы Ибрай Алтынсариндікі, екінші этажы Мәриям Хақымжанова. Ол екісіні бөлуге болмайды. Қандай тамаша музей. Бірінші салынған бәрі, енді құрып атқан деп айтпай қойын, жабылып атқан кезде, оны тағы да айтып кету керек. Өкен Кенжібек өкі ағамыздың арқасында. Басшыларды айтпай болмайды. Неге десеңіз, басшылар жақсы бізге жол салып отырса, сол жақсы солымыз жақсылыққа келеді. Сол кезде, онда администрацияның бастығы болды. Кенжебек бірінші жасағаны жалпы бір көн нәрсесі, жалпы енді қиын вақытта келді ғой. Сол мұражайды ашты. Оның несі жаман? Неге ашылмайды мұражай Ибрай Алтынсаринға? Сондай біздің толға, біздің еліміздің жарты жыл, Қазақстанымыздың тек қана Қостанай облысы емес, білім ардагері, білімнің бәрі қолымен әкеп қазақтар оқыңдар. Кел балалар оқылық деп айтып отырған азаматқа неге музей жасалмасын? Сосын бізде тағы не болғанын айтайын, өзің білесің. Бізде ешқашан ұлттық ансамбль емес, ұлттық жақсы домбырашы болмаған. Бір ағайымыз болды, енді иманды болсын, марқым. Сол кісі домбырамен шығып, тек қана соны айтып отырғанда, сол бәрі Қазақстанның өнері дейтінде. Сол өзіміз ұжы менің мәдениет басқармасының бастығы болып жүрім, сол көзі тәғі да Кенжебек Күкенович бар, Бағыла Бермағанбетовна бар, мен Бағыла Бермағанбетовна айттым, ол айттық, қандай сенің нелерің бар, ұсыныстарың бар, бүгінгі күні қандай ерекше деп. Мен айтам, ерекше болған мәдениетті ұсыныс, біз мәдениет саласында ансамбль ашуымыз керек. Оркестр деп айтпай-ақ қойын, ол өте үлкен бір ансамбль. Оны қандай болу керек? Ойлан, сосын кел, біз Кенжебек Күкеновичке барамыз. Ойланып, мен келдім, кім директор бар, ана кім филармонияның Рыченко Владимир Васильевич, екеуміз сөйлесіп, мен айттым, давай Алматыдан консерваторияға барайық. Ондай бола ма? Болады деп ол кісі қуанып кетті, шынын айту керек. Вот. Сосын бардық, Кенжебек Күкеновичке алдына барып айттық, сол ол кісі тыңдап отыр, жақсы өнерді жақсы біледі ғой ол кісі, керемет қой. Вот. Сосын айтты, жарайды деді, не істеу керек, солай консерваторияға барып балалары бар екен, соны таңдап барыңдар деді. Барып біз Ақжеленнің балаларын, қыздарын алып келдік. Олар әлі бізде жұмыс істемей презентациясын жасадық. Сол презентацияға өзің ұнанасың ба? Көп кісілер жиналды. Соған мың да бір рахмет. Сосын Қазақ драма театрының ашылғанына 20 жыл болды. Енді Қазақстанның облысы болып тұрып, шекарада тұрып, неге театр болмайды? Ол совет уақытында оны тек қана айта алмайсыңдар даже. Бүгін Ильяс Омаров атындағы Қазақ драма театрына 20 жыл. Айта берсең, бүгінгі күні мәдениеттің өркендеп тұрған кезі. Қайда бармады олар, сол немен ансамбліміз? Париждан бірақ шықты ғой. Париж, Нидерланды, енді Турция, Италия деген бәрін айта берсек, вақытта аз қалған шыға. Солай енді мен өзім ойлайым, 30 жылды құтты болсын бізге. Жақсылық болсын, бүгін екеуміз кездесіп отырмыз. Саған мені шақырып осы күнде, қасиетті жұма күні, Рамазан айында шақырып отқанына мыңда бір рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. 30 жыл болсын, 40 жыл болсын, 50 жыл болсын, Қазақстанымыз өркендей берсін. Қазақстанымыз ерекше мемлекет, ерекше халық, Қазақстанның халығы. Бәріміз бір болып, бірімізге біріміз тірек болып, солай жақсылықты айта берейік. Тек қана жақсылық. Дұрыс айтасыз. Тілегіңізге әрине қосыламыз.
және Рима Ғабдолғызы студиямызға келіп, осы бір тәуелсіздік жылдарын еске алып, қалыптасу жылдарын еске алып, сұхбат бергеніңізге алғысымызды айтамыз. Әрине, сізге де зор алғыс, осылай қоғам қайраткері ретінде, қоғамға бір үлесіңізді қосып жүргеніңізге зор алғыс. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды. Бүгінгі студия қонағы болған мәдениет саласының үздігі қоғам қайраткері Рима Ғабдолғызы Ғасенова болатын. Мен сіздермен қоштасамын, аман сау болыңыздар.